Каспийде жасанды рифтер пайда бола бастады. Осыған дейін мұндай теңіз асты тастары сынақ түрінде төселген. Енді экологиялық жоба шеңберінде теңіз жағалауында бірнеше қондырғы орнатылды. Уақыт өте келе бұл тастар табиғи теңіз рифінің негізіне айналуы мүмкін. Теңіз түбіне жасанды рифтер қою идеясы Каспий теңіздің Қазақстандық акваториясының бірнеше фактор бойынша пайдалы болмақ. Оның біріншісі теңіз жағалауын желді күндері күшті толқындардан қорғаса, екіншіден туризм дайвинг саласының дамуына үлесін қосады. Су астына қондырылған бетон қалыптар теңіз қайраңын мекендейтін жәндіктер үшін уақыт өте келе өзіндік эко ортаға айналады. Жоба авторының айтуынша салмағы 1 тонна, ұзындығы 1,5, ені 1 метрді құрайтын жасанды жартастар 4 түрлі пішінде жасалған. Бірі биыл аталып өтілетін облыс орталығының 50 жылдығына арналса, екіншісі Ақтаудағы галереялық үй түрінде жасалған, үшіншісі пирамида пішінде, соңғысы шаңырақ түрінде құрастырылған. Қазақтың белгісі, әйтпесем біздің мемлекеттің белгісі болғаны дұрыстау деп, бірінші рифті біз шаңырақ деп атадық. Белгілі ол шаңырақ деген қазақтың ең бір сыйлы элементі. Айта кетейік, Қазақстан Каспий жағалауы мемлекеттер арасында бірінші болып жасанды риф төсеу жобасына ден қойып отыр. Мұндағы мақсат еліміздегі ең ірі су қоймасының экологиялық ахуалын жақсартып, балықтардың тұқым-жаш көбеюіне жол ашу. Каспий теңізі биоресурстарының дамуы мен балық санының табиғи жолмен көбеюі үшін мұндай жоба аса қажет. Жоба 2 жылға негізделген. Осы аралықта жасанды жартастар үнемі бақылауда болып, ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Алдағы күзде жасалған жұмыстар көпшілік назарына ұсынылады. Талғат Әділ, Виктор Турнаев, Астана арнасы, Ақтаудан.